Йо, барлықтарыңа салам, достар. Сендермен мен, Рыгор, достар. Бүгінгі видеода мен өте керемет 500 подписчик арнайы өте топ видео дайындадым. Так что осы видеоға лайк басып және де арна тіркеліп, комментарий жазып кетіңдер, достар. Енді, достар, осы видеоға смело лайк басыңдар. Ендеше, достар, қосылбай өзіміздің өте топовый видеоролигімізді бастаймыз, достар. Гуте! Йо, мінекей, достар, біздің өте керемет бірінші каткамыз да басталуда, достар. Короче, дәл қазірден лайк басып және де арнаға тіркеліп отырамыз, достар. Неге біздің каткамыз басталды, иә. Енді, достар, мен ПК-мен ойнап жатқан жоқпын, иә, геймпадпен ойнап жатырмын, өздерің білетіндей мен. Енді, достар, сендерге геймпадпен өз скилімді сендерге көрсетейін деп шештім. Және де, достар, менде пиар ашылды, короче, алғыларың келсе, вокал, короче, алғыларың келсе, вокал жазыңдар. Иә, достар, енді менің екінші каналым бар, иә, онда геймпадпен PvP-лар түсіремін арасында, иә. Короче, соларына ма тіркеліңдер, описаниеда болады, екінші канал деп тұрады, короче айтқанда. Так, енді біз мына пацанды изи алып кетуіміз керек. Так, так, мынаның қолында мықты меч. Так, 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 так. И все, достар, мінекей, уже изи алдық. Так, енді менің скинімді көріп жатсыңдар деп айтамын. Геймпадпен мықты ойнаймын, иә. Енді видео түсірсем де, қатса да, сендерге арнайы өте керемет видео түсіріп жатырмын. Так, мына қашып кетіп жатыр. Жарайды, менде видео түсіргенде экран дұрыс бұрылмай қалады, сол өздері Л болып қаламын, короче, нуб болып қаламын. Все, енді, достар, келесі каткаға қарай кет. Мінекей, балдар, біздің өте кереметтей екінші каткамыз да басталуда, короче. Так, енді басталды, сразу біз материал жинап, ана новикке баратын боламыз, короче. Так, енді мен сразу материал жинап алайын. Мен өзіме меч, броня, автомыс, блоктар аламын, короче. Енді, балдар, мен осы каналда сендер бұрын актив л ойбай, актив жоқ еді, соны енді сендер соны көтеріп жібердіңдер, сендерге көп көп рахметімді айтамын. Енді, балдар, осы видеоға көптеген лайктарыңды жинаңдар. Давайте, екі лайк жинасаңдар, өте керемет, келесі видеоны шығарамын. Және де, достар, енді комментарий жазып кетіңдер, мен серия түсірейін ба, қандай видео түсірейін, соны комментарий жазыңдар. Скоро мен бір серия түсіріп, сөйтіп дамымасам болмайды. Және де жақында, достар, жақында сабақ басталады, сол сабақтың кесірінен активте түсіп кетуі мүмкін, иә, себебі көбісі сабағында болады, сондықтан сабақтың кесірінен ешкім ютубты қарамауы да мүмкін. Короче, достар, енді біз мына пацанды құлатып жібердік, енді біз енді өлтіреміз. Так, блин, менде кішкене қатып жатыр, экран бұрылмай жатыр, достар. Енді оны бүйтіп, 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 ой, блин, енді осылай өлтіріп тастайық. Енді, балдар, дәл қазірден лайк басып, арнаға тіркелеміз. Енді, достар, және де колокольчикті басып қойыңдар, енді менен шыққан видеоны бірінші көресіңдер. Блин, мына пацан арам екен, короче, тим сұрайды и потом мені ұра ма. Жарайды, біз қамап қояйық оны. Так, енді осылай, осылай қамаймыз, достар. Енді бұның кроватын сындырып, почын шығарып кетеміз. Так, сындырамыз и болды, достар. Енді бұны өлтіретін боламыз. И блин, такс, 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 блин, так, и все. Енді, достар, сіздермен болған мен, Драго. Ал амандықта жүздескенше, осы видеоға көп лайк жинай. Ал, достар, давайте.